бұл 24 кезеттегі факт-чек бүгінгі бағдарламада. Каспи Профит алаяқтық жобасының жарнамасы қазнетте қайта пайда болды. Желі қолданушылары тұмау коронавирустық пандемия кезінде жоғалып кетті деген ақпарат таратуда. Ұрланған ақшаны қайтару, алаяқтардан қалай сақтануға болады. Фермерлерге метан шығарындыларына байланысты күріш өсіруге тыйым салынады. Бұл ақпарат қаншалықты шынайы? Қазнетте алаяқтық жобаның жарнамасы қайта пайда бола бастады. Желі қолданушылары Instagram Reels арқылы өткен кезде кәсіпкер және Каспи басшысы Михаил Ламтадзенің жоғары табыс пен дивидендтер әкелетін Каспи Профит платформасы туралы айтатын жарнамаға тап болады. Аталған жарнама өте жиі көрсетіледі және оның сапалы жасалғаны сонша адамдардың сенімін ұялатады. Алайда мұндай жарнама жалған, ал оны тарататын адамдар алаяқтар. Алаяқтар адамдардың сеніміне кіру үшін жалған бейнероликке Михаил Ламтадземен болған шынайы сұхбаттың үзіндісіне енгізген. Каспи Кизет басшысының дауысы жалған. Каспи Профит туралы ақпарат жалған және оның Каспи Кизетке еш қатысы жоқ. Алаяқтардың мақсаты – адамдарды жоғары және жылдам табысқа шақыру арқылы олардың ақшасын емдену. Қазнетте коронавирустық пандемия кезінде тұмау жойылып, кейіннен қайта пайда болды деген ақпарат тарауда. Бұл хабарлама фейк. Таралған хабарламада 2020-2021 жылдары тұмаумен ауырғандар саны өте аз болғаны көрсетілген. Ал осы кезеңде коронавирустық инфекция өршіген. Желі пайдаланушылары тұмау қайда кетті деген сұрақ қояды. Олардың пікірінше дәрігерлер тұмауды ковид деп жазып бәрін алдаған. Шындығында тұмау жоғалған жоқ. Аурулардың бақылау және алдын алу орталығының мәліметтері бойынша 2020 жылдың қыркүйегінен 2021 жылдың мамырына дейін тұмаумен сырқаттанушылықтың төмендеуі байқалған. Бұл ауруды ондаған жылдар бойы Майо клиникасында зерттеген Грег Поландтың сөзінше, тұмау 2020 жылдан 2021 жылға дейін таралмаған. Сондай-ақ дәрігерлер мұндай құбылыстың бірнеше себебін атады. Біріншіден, ақшта осы кезеңде тұмауға қарсы вакциналардың 190 миллионнан астам дозасы жасалған. Екіншіден, пандемия кезінде әлемнің көптеген елдерінде билік қатаң шектеулер енгізді. Адамдар бетперде таға бастады, үйден сирек шығып, қоғамды орындарда қашықтықты сақтады. Көптеген оқу орындары жабылды, ал балалар мен жасөспірімдердің тұмаумен жиі ауыратыны бәріне белгілі. Сонымен қатар, ковидке байланысты рейстер мен сапарлар саны азайды. Айта кетейік, 2020-2021 жылдар аралығында тұмаудың аз тіркелгені ешкімге де жұмбақ емес. Бұл негізінен әлем билігі COVID-19 пандемиясына байланысты қабылдаған шектеу шараларына байланысты орын алды. Әлеуметтік желілерде алаяқтардан зардап шеккен адамдарға көрсетілетін қызметтер туралы жарнамалар үнемі пайда болады. Оларға ұрланған қаражатты қайтару ұсынылады. Алайда соңында мұндай жарнамаға жауап берген адам одан да көп қаражатын жоғалту қаупі бар. Сіз бұл тақырыпқа бір қызыққан соң жарнама барлық жерде пайда бола бастайды. Facebook, Instagram, YouTube желілерінде. Марғұлан Сесенбаев секілді белгілі тұлғалар немесе заңгерлер зардап шеккендерге көмек көрсетуді жарнамалайды. Хабарламадағы атақты адамдар мен заңгерлердің сурет жалған. Қаржылық транзакцияны жасау кезінде біреуге өз еркіңізбен не қателесіп жіберген ақшаңызды біреу қайтарады деп күтпеңіз. Мұны жасау кейде тіпті банктердің де қолынан келмей. Банктер мен қаржы институттары қауіпті схема туралы ескертуде. Бұл жағдайда Финграмота қызметінің мамандары мынаны ұсынады. Егер сіз қателесіп аударым жасаған болсаңыз, дереу банкке хабарласып, менеджерден ақшаны қалай қайтаруға болатынын біліңіз. Егер ақша аудару жүріп жатқан болса, операциядан бас тартуға болады. Содан кейін соңғы операциядан бас тарту туралы өтініш жазыңыз. Соңғы транзакцияның қайтарылуы немесе тоқтатылуы бірнеше сағаттан 60 күнге дейін созылуы мүмкін. Егер аударым орындалған болса, дереу құқық қорғау органдарына хабарласыңыз. Сіз жәбірленуші деп танылсаңыз, Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 9-шы бабына сәйкес сотқа талап арызбен жүгінуге құқығыңыз бар. Әлеуметтік желілерде ғалымдар фермерлерге күріш өсіруге тыйым салмақ деген ақпарат тарауда. Оның себебі күріш жаһандық метан шығарындыларының 10%-ын құрайды екен. Бұл ақпарат фейк. Әлем халқының көпшілігі үшін негізгі тағам болып табылатын күріш өндірісін ешкім тоқтатпайды. Пост авторы дәлел ретінде 2023 жылдың наурызында France Press француз ақпарат агенттігі Вьетнамда түсірген видеорепортаждан үзінді келтіреді. Онда күріш өсіруге байланысты метанның мөлшері жоғары болатыны туралы айтылған. Парниктік газ, су басқан
күріш алқаптарында өсіп, көбейетін бактериялардан шығады. Айта кету керек, 2022 жылы Вьетнам Дүниежүзілік банктың қолдауымен ауыл шаруашылығының жаңа әдістерін қолдана бастады. 184 мың гектар күріш шаруашылығында су ресурстарын басқару жақсарып, тұқымдар мен тыңайтқыштар оңтайландырылды. Бұл өнімділікті 5-10% сақтауға және арттыруға мүмкіндік берді. Ал ең бастысы парниктік газдар шығарындылары азайды. Осылайша парниктік газдар шығарындыларын азайту үшін күріш өндіруден бас тартудың қажеті жоқ. Бүгінде фермерлерге дәнді дақылдарды экологияға зиян келтірместен өсіруге көмектесетін жаңа технологиялар пайда болды.